хабарымызды жалғастырамыз озық үлгідегі медициналық технологияларды енгізу осындай мақсатпен нұрсұлтан қаласынан хирург маман келді павлодарлық дәрігерлер жаңа теориялық білім алып қоймай бірге оталарға да қатысты келесі үжеттен көріңіздер хирург травматолог ортопед дәрігер бағдат балбосыновтың шеберлік сыныбының негізгі тақырыбы иық тізе буындарының артроскопиясы яғни инвазивті ота түрі бұл травматология ортопедия мен хирургиядағы маңызды бағыттардың бірі дейді орталық дәрігер традиционные операция, например если разрезы большие делаются дәстүрлі түрде тілімдер осын болса артроскопияда тігістер саны аз болады экранда бәрі көрсетіледі мы заходим камеры одан бөлек мұндай оталарға қажетті санаттағы мен қатар білікті мамандарға жет. отада қолданылатын медициналық құрал жабдықтарға келсек Павладарда оның бәрі бар жеткілікті талаптарға сай здесь артроскопия уже проводится давно бұл жерде артроскопия бұрыннан жасалады тек бастапқы деңгейде енді біз оны жаңа кезеңге жеткізуіміз керек олар реконструктивті оталар яғни ауыр операциялар болады мы планируем как бы на новый уровень екі күндік шеберлік нәтижесінде артроскопиялық техникаларды қолданатын ота жасалды бағдат балбусыновтың сөзінше артроскопия жас спортшыларға да жасалады екен олардың кейбірі қарапайым жаттығуларда жасамайды кеңеске құлақ аспайды негізі жас келе иық тізе буындарына ерекше назар аудару қажет дейді дәрігер самал қалиқызы мұрат әбілмәжіт досымбек тоқай ертіс ақпарат